Ассалаумағалейкум, ағайын! Сіздерді 1000 теңгеге университет салуға шақырамыз. Қалай дейсіз бе? Ол өте оңай. 5 миллион адам 1000 теңгесін ұсынып, ат салса, еліміздің діни білім ошағына айналған Нұр Мүбәрак университетінің жаңа ғимаратын салу жұмыстары басталмақ. Сізде де сол таңдалған 5 миллион жомарт жанның қатарында болуға шақырамыз. Сіздің 1000 теңгеңізбен салынатын бұл ғимаратта асыл дінімізді үйреніп, елімізге қызмет ететін ислам танушы, дін танушы және филологтар, сондай-ақ магистрлар мен докторлар шығатын болады. Сіз ұсынған 1000 теңге бәлкім жәннаттағы зәулім сарайыңыздың ірге тасының қалануына сеп болар. Әрбір қайырымды істің артында жақсылық тұрарын білген халқымыз қашанда игі іс жасаудан тартынбаған. Бұл дәстүрімізге сіңген мұсылмандығымыздың әдемі көрінісі. Жұмыла көтерген жүктің жеңіл боларына сенеміз.